инвестициялар және даму министрлігі көліктік ұйымдарға цифрлық технологияларды енгізу белсенділігін арттыруды ұсынды. Қазірдің өзінде жолаушылар және жүк ағымын басқару мен тасымал қауіпсіздігін жақсартуға бағытталған жұмыстар қолға алынды. Мәселен, интеллектуалды көлік жүйесі жобасы аясында көлік құралдарының, қолданушылардың, ақпараттық-коммуникациялық технологиялар мен инфрақұрылымның интеграциясы қамтамасыз етіліп келеді. Болжам бойынша тың бастамалар жүзеге асырылса, экономикалық тиімділік 2021 жылға қарай 450 миллиард теңгеге теңеспек. Жауапты ведомство өкілдерінің айтуынша, цифрландыруға бизнестің тарапынан белсенділік артуы қажет. Зерттеу нәтижелеріне сүйенсек, жаңа технологиялар кәсіпорындар табысын үш есе ұлғайтады. Көлік саласындағы мекемелер бизнес үдерістерге цифрлық технологияларды белсенді түрде енгізіп, қолдан басқару әдісінен заманауи тәсілдерге көшуі керек. Транзиттік әлеуетті арттыру үшін инфрақұрылым сапасына қатысты кедергілерді жою жұмысын жалғастыратын боламыз, деп мәлімдеді еліміздің инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек. CNP Global Ratings халықаралық агенттігі Қазмұнайгаз және Қазмұнайгаз барлау өндіру ұлттық компанияларының BB- ұзақ мерзімді корпоративтік рейтингін мақұлдады. Бұл жолы сарапшылардың болжамы тұрақты деңгейге көтерілген. Естеріңізде болса, Қазмұнайгаз барлау өндіру мекемесі 23 қаңтарда айналымдағы барлық транзиттік қолхаттарды сатып алу тендерлік ұсынысы қолдау тапқанын хабарлады. Жоспар бойынша миноритарлық акционерлердің құндық қағаздары наурыз айында толығымен сатып алынады. Мұнан әрі компания Лондон және Қазақстан қор биржаларына делистингке өтініш береді. Нәтижесінде Қазмұнайгаз үлесі 63-тен 100%-ға жеткізіледі. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының рейтингтері миноритарлық акционерлер акциясын сатып алудан кейін Қазмұнайгаз барлау өндірудің теңгеріміне енуге мүмкіндік барын айғақтап, мұнай бағасының қымбаттауы мен күрделі жөндеу жұмыстарының аяқталуы несе сипаттамасын жақсартады. Ал қашаған жобасындағы үлесті сатып алу опционын орындау мерзімінің 2022 жылға дейін ұзаруы компанияға қосымша мүмкіндік береді, делінген CNP Global Ratings халықаралық агенттігі ұсынған баспасөз мәліметте. Биыл еліміз арқылы 500 мың контейнер тасымалданады. Сол арқылы көрсеткіш 2016 жылмен салыстырғанда 1,4 есеге ұлғаяды. Жалпы саны 200 мың контейнер болатын транзиттік тасымалдың 2 есе көрсеткіші қамтылған. Қытай-Еуропа-Қытай бағыты бұл саланың қозғаушы күшіне айналды. Ал Еуропадан Қытайға дейін жүк жеткізу көлемі 60% құрады. Бұл жағдайға достық Брест алтын көлі бағытында кешенді мөлшерлемені қысқартуы және жылжымалы құрамға құйылған инвестиция ағымы игі ықпал еткені. Қытайдың 17 провинциясында сауда-саттық ұйымдастырылды. Биыл біз көрші мемлекетте көп жұмыс істеп, қызмет көрсету орталығын ашуды жоспарлап отырмыз. Еуропада құрылған коммерциялық кеңсе кәрі құрлықтан Қытайға дейінгі контейнерлік пойыздарды жөнелтуге және жұмысты үйлестіруге зор пайдасын тигізді, деп мәлімдеді Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының президенті Қанат Алпысбаев. Биыл еліміздің ауыл шаруашылығы саласына блокчейн технологиясы енгізіледі. Бұл шетелдік астық сатып алушылардың сауда-саттыққа қатысуына мүмкіндік беретін онлайн тапсырыс алаңы. Биыл субсидиялаудың 10 түрі бойынша толыққанды автоматтандыру жүзеге асырылады. Келер жылы қалған бағыттар қамтылуы тиіс. Сол арқылы өтініштерді қарау мерзімін орташа есеппен 2,5 есе қысқартып, сыбайлас жемқорлықты азайту көзделіп отыр. Жалпы цифрландыру салаға инвестиция тартуға арналған жаңа қаржы құралын қолдануға жол ашады. Мәселен, келер жылы тиісті заң қабылданса, электронды аграрлық түбіртектері пайда болуы мүмкін. Айта кетейік, өткен жылдың қорытындысы бойынша 627 миллиард теңгеге жалпы салмағы 19 миллион тонна астықты сату және сатып алу шарты жасалған. Сала жұмысына астық мөлшерін онлайн түрде бақылау, бағалар туралы статистика және сақтандыру жүйесі енгізілді. Нәтижесінде фермерлер шығыны 700 миллион теңгеге азайтылып, жалған құжаттар жасауға жол берілген емес. Былтыр Қазақстандық 32 банктің жалпы активтер жиынтығы 24 триллион 200 миллиард теңгені құрады. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда 5%-ға артық көрсеткіш. Сол кезеңде активтер көлемінің өсімі 7,5%-ға теңескен. Ал өткен жылдың шілде айында портфель қаражатының ең көп 5%-ға азаюы тіркелген болатын. Мұндай жағдай қаңтар және ақпан айларында қайталанды.
Сол арқылы былтыр 2-ші деңгейлі банк активтеріндегі несиелік портфель үлесі 13 триллион 600 миллиард теңгеге теңесті. Ал 2016 жылдың соңында қарыздардың жалпы сомасы 60%-ға немесе 15 триллион 500 миллиард теңгені құрады. Жалпы несие портфелі 4-ші жыл қатарынан азайып келеді. Естеріңізде болса, 2013 жылы оның үлесі 86,3%-ға жуықтаған.